кеше ғана бір кісі кездесті, отырды, үлкен маржа, орыс сиыр. Сосын айдап келе жатырып, машина әңгімеден әңгіме шығып кетті. Мен Құдай соны салып тұр ғой маған. Отырғызып тұр ғой. Айтады да, мен деген бір жерде жасаймын, революционный центр, элитный дейді. Ол қандай революционный центр десем, наркоманияны енді нететін дейді. Ал неге ол элитный десем, кіл байдардың балдары жатады дейді. Айына дейді, 500 мың төлеп тұрады дейді жаңа балдарға. 3 жыл жатқандары бар дейді. Мен оны қай жерде екенін білдім, бірақ мен ондай бар екенін білмеппін. Маман деген аузына салып тұр ғой, соны шығарып тұр да. Белгілі адам билікте отырған адамдардың балдары жатыр дейді да. Ана балдар дейді, әбден мал болып кеткен дейді да. Жаңағы зависимость бар ғой, содан зависимостьтан кетеді де, бірақ тамаққа ғана зависимость болады дейді. Күні түні тамақта жетпей отырады дейді. Ауыздары мынандай дейді да. Әбден мал болып кеткен деп жаланып келе жатыр. Енді кім болып жасайтынын айтпай ақ қояйын, бірақ қарапайым адам. Енді осыған байланысты мынандай не бар, мен осымен армандап жүрген, ан кезінде Астанадан осындай мына көтерілген ауылдарды дейтін аурухана ашасын деген келді. Мен соған енді соны көрсетті, бір жігіттерді бір бейімдеп едім, бәрі қашып кетті. Бірақ оған енді еркектермен байланысты, негізі Астанада ол ашылу керек, оған мына сумен байланысты, оның өзінің тәсілдері бар. Өйткені оны 7-8 жыл мен тіптен жындыханадан да алдырып көріп, адам болуға тәжірибе мына наркомания дегенде ол ана жерге бір қамап қойып оны емделмейді, оны құдай арқылы емделеді. Оның бәрі немен, осының бәрі мысалы наркоман кез кіммен енді шақырдым, мысалы кімнен, Айсұлтан сонымен ауырды өзі жазды ғой, мен сондай күнде мен сол кезде сырқат белгісін сырттан қойдырыптын да, оны емдеуге болады деп мен шақырдым. Әлде де Дариға, әлде де есін жиса сол Айсұлтанды ол атажолына алып келу керек. Ол оңай, атажол ондай бір түрме сияқты емес. Сондай нәрсенің ашылатын қазақта мына ойпат жерлер, ол қуат шығатын жерлер. Ол жерде ол ана бір дәретті, мынаны сондай ол өзін өзіне судағынан өткізу керек. Мысалы Әлмерек атаның басынан кеше көрдік, оны бос жатқан егінін сол жерден тіптен әлемге әйгілі сондай наркоманиядан ана мастықтан емделетін аурухана салу болады. Кәдімгі тұр ғой аурухана, сөйтіп мешіт болу керек ол жерде. Ол жерде сондай анда қызмет жасау керек. Сол арқылы біз бұдан қазақ халқында наркоманда ешқандай ондай болмайтын сондай мемлекет айналамыз деп соған келемін. Сондай әрбір облыста бар. Яғни салт дәстүр арқылы емдесін. Ол салт дәстүр болғанда бұл жерде Алла тағаланың беріп жатқан жерінен ойпат қуаттар ғой, соны пайдалануымыз керек қой. Сондай жерге біз соны апарып, сол ол мейлі ол айтқан істемесін, ол қандай не болсын, біз ана ордаға келіп байлап тастағанның өзіне 2-3 күннен кейін есін жия бастайтын. Неге сондай жерлерден арқылы ол қуат алу керек? Ол ана шырттағытан өрісіндегі тұрған анау тұрған жалып тұрған шапанын шешпей, оған сен тамақ беріп, оның бәрі жазылмайды. Ол шапан қалай шешіледі? Шапан ол қара шекпен жамылмаған тұр ғой, сол қаралы кетпей ол кетті. Мен бір жағдайды көрдім, оны қалай шештім, бір қызды алып келді, қыз болғанда енді біраз жасқа келдім ғой, сөйтіп соны алып келді шешесі. Сонан кейін мені ана қамшыны өткізіп өзі бірден қамшылайтын едік қой. Қазір оны басқаша сөйтіп анау аятыл күрсін оқып жатқан кезде сытыр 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 етіп дауыс шықты да, бұл не болды ма, не кәдімгі көйлек шешіп жатыр, бір әйелдер көйлегін шешеді ғой, сөйтіп әрбір нәрсені шешініп жатыр, шешініп жатыр сырттан сытыр сытыр сытыр. Сосын барып не қылсам, кейіннен барып түсіндім, сөйтсем ана сондай ауырған кезде қабат қабат кейіле береді, кейіле береді, өрісі қалыңдай береді екен да, соны ана құран арқылы шешеді екен сондай. Сосын тағы бір 28 жасқа келген қыз келді, 3 жасынан бастап ауырған екен. Соны біз 4 жігіт бір ай қамшылап анаған киіз сияқты көзіміз шаршап қаламыз. Анаған қамшы өтпейді, киізді ұрасың ғой. Сондай нәрседе бір айдан кейін барып көзінен жас шықты, қуанып кетті, о жылан жылан деп, ана ұра беріңдер ұра беріңдер деп күліп тұрады да анам кіп кішкентай. Сөйтсе сол ана 3 жасынан бастап ана өріс қалыңдай береді, қалыңдай береді екен да, ол ана байланып тұрады, сонымен оны қамшы өтпейді. Аға, енді көптен бері бір Айдар деген жігіт хабарласып жүр, ауырып жүр. Сол айтады жаңағы Тоқырген аға барып айтыңызшы, мені қабылдасын, мені қамшыласын деген сияқты. Бірақ зікірді жібердім, соны тыңдап жатыр. Сол Айдардың сәлемін жеткізбейін деп едім, не айтасыз Айдарға? Бұл Айдар сияқты ол қазір жеке жеке біз айта берсек таусалмаймыз, өйткені көп күнкөбет және бұлар аурудың, рухани аурудың негізі бір да. Бұл біздің мына есту қабілетіміз, мына құлақпен байланысты есту қабілетіміз байланысты. Мен алдында осындай тәжірибеден көп өтті, шәкірттерімізде болды. Бұндайлар көбінесе білімді оқып келеді да,
жан-жақты қарасаң бүгін соғысын жаңына білгіштік ауру ғой енді. Бірден айтсаң дереу саған жауап береді. Сол заман сен сөзіңді аяқтап болмайды, ол саған жауап беріп отырады да. Білімді. Білімді сондай айттың. Білімді болсаң өмірден сондай екен. Сосын өзің үйретуге тырысады да. Сондықтан бұндай да, сосын бұл ауру не болды? Бұл көбінесе мына ділдің азын әйелдермен байланысты. Әйелдерін ұлдың жақсы болып нағашының да сол тоқтағанда осындай жағдай жатады. Мындай бір тәмсіл бар да. Бір әйел әулие кісіге келіпті, мен осындай күйеуіммен ұрысып ажырасатын болдым. Осындай соған қандай еміңіз бар деп. Сол кезде бұл алып та мына бір оқылған тас депті да. Сен күйеуің келер кезде осы тасты аузыңа салып ал депті. Осы тасты аузыңа салып ал да, сөйтіп тамағын дайындатып. Сөйтіп кішінде күйеуі жұмыстан келеді, анау аузына тас салып алады. Сосын енді тұр ғой. Бұны соның өзі уақыты бар. Күйеуі келгенде бұндай уақыттарда пәлен уақытта сен мені тас салып жүресің деп. Сосын ол енді берілген дәріні пайдалану керек қой әйелім. Дәрі ғой. Дәрі ғой енді. Соны тас салып жүріп сөйтіп бір айдан кейін келіп рахмет келіпті. Рахмет осындай жағымыз жарасты, жақсы болды деп. Сонда мына өзі тас дәріңіз күн менің сондай тағы көршім бар еді, ол да сұрап жатыр депті. Осындай тағы тасыңыз бар ма енді, өзі келуі ұят деп сондай айтқан екен да. Бұл жай қарапайым тасқан еді да. Оның барлық ауру сенің тіліңде тұр деп. Сондықтан бұл енді тілдің ауруы ғой, мына тілмен байланысты. Сондықтан мына көп жағдайда ең бірінші мына айларға керекті, айлар болсын осындай жаға түсінен бірінші ауру бұл мына көп тыңдауды үйрену керек та. Міне осы қиын. Тыңдата алмайсың оларды, тыңдау керек. Әуелі соны көп тыңдайтын болса, аузына тас салып жүрсе, аз сөйлесе, бұл ауру өзінен өзі жазыла бастайды. Мына дәрет, мына тәнін ұстау керек, тазалық дұрыс болу керек, киім дұрыс болу керек. Соғысын қандай жағдайда болсын, ана жұрт не деп сені боқтап жатса да шоң жауап беремін. Аузына тас салып жүру керек та. Сонда анау тұрған жын өзінен өзі не қыла бастайды, кете бастайды, бейімделе бастайды. Ана ақыл қуаты не болады, көрдің ба? Ал сен бір сөз айтсаң екінші соғысын, ол бірінші мінекей тәсілі осы. Екінші тәсіл, айдарым қазыма, мен қамшалайын, ол болмайды. Ол қамшыға деген әуелі сен тақуалықтың сондықтан бұлынған біріншіден мына су көздерін өту керек. Міне бұндай ұрылар су көздерінен оқып өту керек. Соғысын қындығанда бұның бір тағы бір несі Құранды құрғанда 15 рет оқу керек, 30 рет оқу. Құранның қалипалтай қазақшасын. Міне оның дәрінің бәрі сонда тұр. Су көздерін өту керек. Соғысын барып бұл мына жақын жерде әулиенбилердің басына барып жиі түлеп тұру керек бір, сонан кейін жиі қатым шығару керек, қатым Құран шығарып отыру керек. Міне болды, оп оңай жазылу ғой. Бірақ ол жігітке оңай емес. Бірақ енді оңай емес, өйткені онда анау сөйлеп қалған ауыз, анау бір ол байланып отыр. Әкеші ажырасып кеткен, үйленбейді екен. Мейлі ішкі ол үйде тұрып алып, ол оңай емес, үйде тұрып алып үндемеуді. Үш күн, төрт күн, бес күн ешкімге жауап бермей үндемеуді үйрену керек та. Үнсіздік керек оған. Үнсіздік керек бір. Сосын Құранды оқ. Үйде отырған кезде Құранды оқуға ешқандай не жоқ қой. Оған әке шешең Құран оқымайды ма? Құранды күн түні оқы. Мінекей. Қазақшасын. Қазақшасын оқы. Осындайларды оларды меңгермей, қазір келіп қамшымен ана іштегінің бәрін шығарып тастаған мен ол барады да, ол біз оны ұстап тұратын қазіргі бізде пансионат жоқ. Ол міндетті түрде ол кезде осындай жастарды, осындай ауруға наркоман болсын басқан біздерге пансионаттар ашу керек. Сол жерде қызмет керек, соларға қол өнерімен алысатын цехтар болу керек, жұмыс істету керек міндетті түрде. Сөйтіп айлап жылдап менде болды бір осындай ауруым көтерілгені шешесі әкелді де тастап кетті Жамбылдан екен. Тастап кетті, әр ертең келемін деді, ертең түгел жоқ, сонымен 2 жыл үйде жатты. Ана жігітті сол үйде шаруаның бәрін істейтін, екі жылдан кейін құлан таза жазылды, сосын ұлтылады. Мен шешем ағаларын бәрі тастап беріп, жалғыз қалып, мен соны барып, мен шешем бағым келген деді. Көрдің ғой, иман келді. Ол шешем тастап кетті деп айтқан жоқ. Мен шешем бағым керек, ұлсат бердік. Қамшыстады, кетті, үйленді, балалы болды. Анда санда келіп тұратын қазір енді сол қазір бір азамат болып. Сондықтан бұлардың бәрінде де осындай жағдай бар, бұның артында қасиет тұр, бұның артында тек тұр, бірақ әке шешелерінде азғандықтан оған жалғай алмайды. Оған бірақ құтылатын жағдай жаңағы амал, соны істеу керек. Жұрттың бәрін сұрану керек, қалай боламын, ол қажет жоқ. Бәрін сол Құран құтқарады, тақуалық, тазалық құтқарады мінекей. Енді арасында болса сонан жазылғаннан кейін осы суға баруға болады, әуелі зираттауға болады, таза тамақ жеу керек. Міне осы енді біз оны әкелгенмен, оны ішін шығарғанмен ол үйі болмайды, үйіне барамын деген есіктің алдында күтіп тұрады, сәл ғана ұрыс керісіп бірдеңе болған кезде ол қайтадан кіріп алады. Мұның бәрін біз тәжірибеден өткізгенбіз, өйтіп көмек береміз деп.
Сондықтан біз қазір бұндайларды қолға алмаймыз. Бұндайларды қолға алу үшін жаңағы байлар, сол сендердің наркоман балдарыңды адам текті азамат қып шығарып беруге Құдайдың алдында біз сондай уәде бере аламыз да. Егер де сендер соған лайық болып, бізге пансионат салып беріп, соны барлық екшеуін жиналып, балдарыңды құтқарсаңдар, пансионат салып беріп, сендердің балдарыңмен бірге сондай сауап жасап, сондай жүздеген қазақтың осындай азаматтарын текті азамат қылып, қоғамға керекті азамат қылып тәрбиелеуге болады. Бұл қазақтың ғылым мектебі мінекей. Бұл қолдан-қолдан келеді. Осыған біз тарта аламыз, бірақ бізге қазір тәжірибе бар, білімі бар, амалы бар. Бірақ бізде қазіргі айтқанда құжаттың ниеті жоқ, бізге қаратқан көзқарас жоқ, ауыз бірлік жоқ мынекей. Жақсы аға, енді қалталы азаматтарға құлағының алтын сырға.